Серік Сейтман, Бәтіңке. Бәтіңкем-ау, қанықпын қал жайыңа, үн бітпеген тілің мен таңдайыңа, табаныма кіретін шөңге тікен сенің барып қадалды маңдайыңа. Аяқ дейтін аянбай қосағаға, ілесің маңдай тер жоса бола, мен төріне шықсам да талай үйдің қаңтарылып тұрдың сен босағада. Бірде жылдам бәсеңсіп бір жай жүрдің, жігеріңді қалайша құмдай қылдың. Аяқ бастың бұйрығын бұлжытпады, сен аяқтың ақылын тыңдай білдің. Ақылына сәні сай бір көрікті, үйленуге аруға біз жерікті, бір бақытты сөл бейбақ Бәтіңкенің әу бастан-ақ жұп құрап үлгеріпті. Аяқ киім бөленбес сая нұрға, ей бауырым, сен оны аядың ба? Ешкімге ешкім Бәтіңке болмасыншы, мен тозайын қазақтың аяғында. Өлеңді оқыған Қанат Айтөби.